Live компаниясында осындай супер крем бар. Теріні жасартуға арналған керемет супер крем бар. Мінекей, ішінде осындай міне. Бұл крем терінің қартаю белгілерін азайтады, және де ылғалдандырады теріні, және мына өзінің жылтырлығын қалпына келтіреді. Мына кремнің құрамында коллаген бар. Ол терінің серпімділігін жақсартады және де әжімдерді азайтады. Және де мына кремнің құрамында гиалурон қышқылы бар. Ол теріні терең ылғалдандырады және де тегістік, теріге тегістік құрылым береді. Және де кремнің құрамында антиоксиданттар бар. Ол бос радикалдардан қорғайды және де теріні зақымданудан сақтайды. Және де кремнің құрамында табиғи өсімдіктер бар, иә? Ол теріні нәрлендіреді және қабынудан сақтайды. Енді мына кремнің пайдасы: әжімдерді азайтады, бетіңізді ылғалдандырады, құрғақтықты жояды және де мына қара дақтарды азайтады, яғни теріңіздің саулығын береді. Өте керемет продукция. Яғни бұл кремді кімдер пайдаланады? 25 жастан асқан уже адамдарға пайдалануға болады. Пайдалану тәсілі: бетіңізді, мойныңызды жақсылап тұрып жуасыз жуу құралдарымен, сосын барып жұқалап бетіңізге, мойныңызға жағасыз. Осы крем туралы толық қосымша ақпарат алғыңыз келсе, жазыңыз, толығымен сізге ақпарат беретін боламын. Супер омолаживающий крем, өте керемет продукция.